Дауыс беруге өз балаларын әкелген азаматтар болашақ ұрпаққа сайлаудағы атмосфераны сезінуге мүмкіндік берді. Бұл сөзсіз демократияға бастар жол. Халықаралық байқаушылардың пікірі осы. Жалпы Түркиядан келген мамандар Қазақстандағы цифрландыру жүйесі және оның сайлау кезінде пайдалану деңгейіне жоғары баға берді. Әсіресе мемлекеттік қызмет көрсету порталы арқылы сайлау учаскесін анықтап, құжатты электронды түрде пайдалану мүмкіндігі ерекше таң қалдырды дейді. Шетелдіктер учаскелерде санитарлық талаптарды сақтау, дәрігерлер мен еріктілер қызметінің жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын атап өтті. Негатив бір көзлеміміз болмады. Байқаушы ретінде ешқандай олқылық орын алмағанын айтқым келеді. Басқа түркі мемлекеттермен салыстырғанда қазақстандықтардың саяси белсенділігі байқалады. Мәселен, тұрғындар дауыс беріп болғасын суретке түсіп жатыр. Осы арқылы сайлауға өз еріктерімен азаматтық парызын өтеуге келгені білінеді.